Менің есімім Садық Шерімбек. 2016 жылы осы Білге халықаралық ақыл-ой дамыту орталықтарын аштық. Қазіргі таңда аталмыш мекемеде редакторлар алқасының төрағасымын. Біріншіден, не үшін Білге деген сұраққа тоқталып өткім келеді. Білге. Бұл бізде сөздік жағынан алатын болсақ, көне түркі тілінен аударған кезде ақылды, данагөй, қазіргі заманауи тілмен алатын болсақ, интеллектуал деген мағынаны білдіреді. Одан бөлек, Білге деген біздің ұлы қағанымыз бар. Түркі қағанатының талай жыл басқарып, өте жоғарғы деңгейге жеткізген азаматтарымыздан бірі. Сол сондай бір тарихи мазмұнды есімдерге негізделе отырып, біз өзіміздің мектептердің атын Білге деп атауды ұйғарған болатынбыз. Қазіргі таңда біздің мектептер алғашқы өзінің тұсауын кескен кездегі біздің қойған философиямыз бойынша қазіргі таңда өз деңгейінде дамып келе жатыр. Үш жылдың ішінде Білге мектептері Қазақстан Республикасындағы барлық дерлік аймақтарда өзінің филиалдарын ашып үлгерді. Қазіргі таңда сан мыңдаған оқушылар сол орталықтарда білім алып жатқан жайы бар. Біз Білге жалпы ашылғалы бері өте көптеген еңбектер жасадық. Оқушыларға арналған, балаларға арналған кітаптар бар. Жаңағы ақыл-ой дамыту кітаптары бар, оқулықтар бар. Одан бөлек республикалық олимпиадалар бар. Бүкіл жас бүлдіршіндердің, жас азаматтарымыздың басын қосып отыратын. Және олардың барлығы осы өзінің тарихынан шабыт ала отырып, болашақты жасайтын бір ұрпақ болуға қазір тырысып келе жатқан жай бар. Және біз осы Білге ұйымы сол жолда аянбай қызмет етіп жатырмыз. Қазіргі таңдағы аймақтағы біздің серіктестеріміз, аймақтағы директорларымыздың барлығы, ата-аналардың барлығы біріге отырып, сол жолда тер төгіп жатқан жайымыз бар. Екінші айта кетерлік мәселе, енді Білге біз ол басқа ашылған кезде біз өзіміздің қамту аямызды халықаралық деп атағанбыз, халықаралық деп алғанбыз. Және келер жылдарда міндетті түрде өзіміздің көршілес бауырлас халықтардың территорияларында да өзіміздің Білге мектептерінің филиалдарын міндетті түрде ашатын боламыз. Және ол күндерде алыс емес. Жаңадан бізде үнемі ізденіп жатқан редакторлық топ бар. Үнемі заманауи әр жылға, әр 10 жылдыққа, әр 50 жылдыққа деген өзі жоспарлар жасап тастаған және жасалып та жатыр. Әр жыл сайын біз сол нәрселерді ескере отырып, оқушыларға жаңа пәндер, жаңа оқулықтар, жаңа бір ойындар, жаңа есептер деген сияқты сондай дүниелерді біз ұсынып отырамыз. Меніңше, Білге деген сіз үшін не деген сұрақ қойылған кезде мен бір ғана жауап айта аламын. Білге деген біз үшін болашақ. Бүгінгі біз жасап жатқан ертеңгі болашақ.